Міне, екі әскер шығып, Дархан Валиевті ұстап әкетті. Белсенді қаңтарда оқ тиіп, қаза тапқан ағасының мәйітін іздеп, моргке келгенде ұсталған. Азаттық сол кезде тікелей хабар таратып жатыр еді. Кейін оның изоляторда аяусыз таяқ жегені, қылмыстық кодекстің бірнеше бабымен тергелгені хабарланды. Арада 8 айдан астам уақыт өткенде Дархан Уәлиев абақтыдан шықты. Ол азаптаудан аман қалғаным көпшіліктің, адвокатымның арқасы деп ағынан жарылды. Заңсыз іштеме білдірген жоқмын. Заңсыз отырдық. Әділеттік жоқ Қазақстанда. Болып отқан істер жан-жақтан енді жаңалыққа қазір енді кіріп отырмын. Енді бірақ ойым бар, қазір үйге жетіп, бауырымның басына барып топырақ салсам болды. Басқа іштемені ойлап отырған жоқпын. Шәкешімді көрсем болды. Оған ғимараттарға шабуыл жасап басып алу, терроризм актісі баптарымен тағылған айып дәлелденбеді. Бірақ жаппай тәртіпсіздік бабымен тағылған айыпты мойындап, процессуалдық келісімге келген. Дархан получил 4 года и 2 месяца. Дарханды 4 жыл 2 ай бас бостандығынан айырып, оны шартты жаза деп санады. Үкім бүгін шығарылды. Сондықтан үкіммен әлі толық таныспадық. Менің айтқым келгені, Дарханның 5 жылға қоғамдық ұйымдар ісіне қатысу, пікір айту құқығы шектелді. Бұл оның саяси себеппен жазаланғанын көрсетіп, дәлелдеп тұр. И подтверждает, что Дархан привлекается по политическим мотивам. Массовое скопление народа, мы должны следить за порядком. Белсендінің қаңтар оқиғасында күштік құрылым қызметкерін жетектеп келе жатқан осы видеосын жақтастары сотқа ұсынып, ол азамат Уәлиевтің көмегімен аман қалғанын айтып куәлік берген. Бір емес бірнеше полицейді көп ішінен алып шықтық дейді Уәлиев, ал өзін азаптаған полицейлерге шағым түсірген. Попыткам әлі ешқандай меры принимация етілген жоқ. Сотрудниктар, біз жазып отқан сотрудниктар әлі күнге повышение алмай кетіп отыр деп естіп отырмыз. Мында мына кәдімгі 5 минутқа шыққанда кездесіп сатымен следовательдар жаңағы нелер әлі де сол соғалты жұмысын есінде жүр. Уәлиев түрмеде құқық қорғаушылар саяси астармен қамалды деп санайтын белсенді саясаткерлер Жанболат Мамай, Ермек Нарымбай, Данат Намазбаев, Қалас Нұрпейісовтермен көріскен. Манас Қайыртайұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.